Қытайдың оңтүстік батысындағы Гуйчжоу провинциясында алапат су тасқынынан 85 мың адам зардап шегіп отыр. Қазір топан жайлаған аудандарда құтқарушылар, өрт сөндірушілер және еріктілер тұрғындарды қайықтармен эвакуациялауға кіріскен. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше, бірнеше күннен бері төпелеп жауған жаңбырдың кесірінен аймақтан 5,5 мыңдай адам көшіріліпті. Бұдан бөлек апат салдарынан жүздеген үй, мыңнан астам дүкен мен ірі супермаркет, 300-дей көлік су астында қалған. Алдын ала деректерге қарағанда тасқын аймақ экономикасына 200 миллион юань шығын әкеліп отыр.